еңбек және жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 900 мыңнан астам адам жұмысқа орналасқан. Дағдарысқа қарсы ауқымды бағдарламалардың қалай іске асып жатқаны үкімет отырысында талқыланды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі жыл соңына дейін тағы 300 мыңдай адамның жұмыс табуына көмектеспек. Біржан Нұрымбетов жол картасын іске асыру жұмыссыздық деңгейін 5%-ға шамасында ұстап тұруға мүмкіндік бергенін айтады. Бағдарламаның әлеуметтік жаңа экономикалық тиімділігін атап өткен премьер-министр келесі жылға да жол картасын әзірлеуді тапсырды. Жұмыспен қамту жол картасы қазақстандықтардың көбіне жұмыспен табысына сақтауға септігін тигізді. Елеулі әлеуметтік экономикалық тиімділігін көрсетті. Әкімдіктер жол картасының жоспарлы көрсеткіштеріне қол жеткізу бойынша жұмысты жандандырсын.